Сондай ақ президент Конституциялық кеңестің төрағасын қабылдады. Қайрат Мәми Қасым Жомарт Тоқаевқа Конституцияның 25 жылдығына орай өткен шаралардың қорытындысын баяндады. Мемлекет басшысына ата заңның әлеуетін жан-жақты іске асыру жөніндегі елдегі заңдылық жүйесін нығайтуға бағытталған ұсыныстар туралы ақпарат берілді. Ұсыныстардың бір бөлігі Конституциялық кеңестің құқықтық негізін одан әрі жетілдіру және азаматтардың құқықтарын қорғау кепілдігін күшейтуге байланысты келіп түскен. Қасым Жомарт Тоқаев Конституция Қазақстанның мемлекеттілігі мен еліміздің стратегиялық дамуының негізі екенін айтты.